Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibatu lil muttaqin. Ve la udvana illa alal zalimin. Ve salatu ve selamu ala rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Kadirmendi bavurlar, kurmetti cemaat, Allah Teala kasiyetti cuma namazını okuğa alış şahından basıp belgen kadamlarımızda savaptan jatsın. Osunday cuma men kavuşturgan evveli jaratuşu Jabbariyemizge madak мақтаулар болғай. Осы жұма намазының үкімдерін үйреткен екі дүние сұлтаны пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямға сансыз салаваттар болғай. Алла Тағала адамзатты жаратып бір ата, бір анадан жаратып оларды ұлттарға, ұлыстарға бөлді. Демек, Алла Тағаланың осы бір хикметі адамдарды ұлттарға, руларға, ұлыстарға бөлуі бұл жаратушы Жаббар иеміздің бір хикметі. Құранда Estağuzu billah. Ya eyyuhen nasu inna khalaqnakum min zekarin ve unsa ve cealnakum şu'uban ve kabaila lita'arafu. İnna akramakum indallahi atkakum deyip bayandaydı. Ey adam balası, şübhasız biz sendirde bir yer bir eyelden jarattık. Birbirlerinde tanuların için bilulerin için ulttar men ulustarga böldük. Allah'ın aldındağı en ardaqtıların taqvaların dey. Demek kadırmendi bağırlar evvel basta Adam aleyhisselamdan tarağan bükül ulttar, ulustar meyli bugün her tülde söylesin, her türlü renge bolsın. Mine osılay boluğu Kudaydın bul bir zanlılığı, bir hikmeti. Mine osı ayattağı bir-birlerinde tanuların üşün degende İmam Mücahit anau pelenşe tülünşe rudan pelenşe tülünşenin balası deyip adamlar tanuların üşün deyip tüsündüredi. Басқа бір аятта осы сөзімізді қуаттайтын тағы бір аятта астағузу билла ва мин аятихи хулқус самавати вал арди ва ихтилафу алсинатикум ва алваникум. Көктер мен жердің жаратылысы тілдерің мен реңдеріңнің алуан түрлі болуы O'nun, yani Kudaydın apayqın dalillerinden deydi. Allah Tağala qalasa, yer betindegi adamlardın barlığın bir ulta yetip koyar edi. Bırak, siz ben bizden alvan tilde söylüyümüz, siz ben bizden rengimizden, türümüzden her türlü boluğu, бұл Алла Тағаланың хикметтерінен. Мұсылман адам осы хикметтерді бағалап отырып, басқа ұлтты, ұлысты, яки руды кемсітпейді. Өйткені бұлай кемсіту мұсылманшылыққа жат. Дәл қазірдің өзінде осы жерде сіз бен бізді басымызды жұмада тоғыстырып отырған бірнеше ұлттың өкілдері қатысып отыр, келіп отыр.
Міне осылардың арасындағы сыйластық әсілі бір атадан тарағанын сезіне отырып ортасындағы бауырмалдықты нығайту. Енді қадірменді бауырлар осы мәселеге кішкене жете үңілу үшін ұлттар мен ұлыстардың арасындағы сыйластықты сақтау үшін біз мына бір үш мәселеге мән беруіміз керек. Бірінші мәселе әркім өзінің шыққан тегін жақсы білу. Тегін білу не үшін керек? Мен сенен мықтымын деп айту үшін емес. Бұл кімнің кімнен тарайтындығын білу үшін. Өйткені туыстық қарым-қатынасын білу керек. Кім оған туыс, кім оған жиен, кім оған нағашы, кім оған бауыр. Осының ара жігін ажырату үшін адам өзін тегін білу керек. Пайғамбарымыз өзінің бір хадисінде мен Адам алейхиссаламнан бастап өзімнің ата-анама дейінгі ортадағы барлық ата-аналарының барлығы адал некемен болған дейді. Сондықтан да мен кісілік жөнінен де, тектілік жөнінен де сіздердің іштеріңіздегі ең қайырлыларымын дейді. Қазақ жеті атасын білмеген жетесіз дейді. Жеті атаға дейін қыз алыспайды. Осы тектілік сіз бен бізді туыстық қарым-қатынасты сақтауға, тектілікті сақтауға жол ашады. Бұндағы мақсат жаңағы ана жүзден мына жүзді, ана рудан мына руды жоғары қойып, оны кемсітуге жол беру емес. Бірде Төле би бабамызға бір ауырып төсек тартып жатқан кезінде бір сондай әдемі киінген, қаруын асынған, сондай бір егде тартқан үш кісі келіпті. Халін сұрайын деп. Сөйтіп біз 300-дің балаларымыз сіздің көңіліңіз сұрауға келдік. Халықты алда қандай бақытты күндер күтіп тұр? Бізге не өсиет айтасыз дейді. Сол кезде Төле би бабамыз ренжіген сыңай танытып әлгі үшеуіне былай деген екен. Жүзге бөлінгеннің жүзі қара, руға бөлінгендердің құртуға асығат, яғни жойылуына жол береді. Атаға бөлінген адыра қалсын деген екен. Сөйтіп әлгі көңіл сұрап келген үш кісінің жаңағы 300-дің баласымыз деген сөзін жақтырмаған сыңай танытты дейді. Яғни қазақтың бөлінуін емес, керісінше бірігуін меңзеп Төле би бабамыз әлгі көңілін сұрап келген үш кісіге осылай деп айтқан екен. Құранда Алла Тағала Астағузу биллах وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا Allah'ның жібінен, дінінен жармасыңдар да бөлінбеңдер дейді. Осы аяттың негізгі түсуіне себеп болған мынандай бір оқиға екен. Кезінде Ауыс пен Хазраж деген бір екі ру бітпес бір дау, қашан көрсең қырқыс, осындай жағдайда өмір сүрген екен. Бұл бірақ ислам діні келгенге дейін надандық дәуірінде болған. Кейін ислам діні келіп, олар жарасып, тату тәтті өмір сүре бастайды. Бір күні бір жерде отырса, оның осындай ауыз біршілікте ынтымақта отырғанын көрген бір яхуди, мыналар бірігіп кетсе бізді тыңдамай қояды ғой, дереу бұлардың арасына от салу керек деп
bir kişkentay Yahudi balanı jumsap jibered. Kazır ana jerge bardağını kiyizinde ekeuinin ortasında bolgan bir kaktıgız, sol kaktıgızda jañağı Ауз руы jeñiske jetip, Hazrajdın jeñilgenin bayandaytın Буаз degen bir oqiğanı ölenmen sipattalgan sonu bar oqıp ber deydi. Әлігіні оқыған кезде баяғы жараның беті ашылып, екі ру қаруғайда, қаруғайда деп жанжалды бастап кеп жібереді. Міне бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға бұл хабар жетеді. Сонда Алла елшісі қасына мухажирлер мен ансарларды ертіп әлгі жерге барады. Сөйтіп пайғамбарымыз мен араларында бола тұра Алла Тағала сендерді исламмен құрметтетіп, енді надандық жойылғаннан кейін де, одан арылғаннан кейін де қайтадан сол баяғы надандықтарыңа салып, ұрысып жатырсыңдар ма дейді. Сонда пайғамбардың осы сөзі өңешінен өтіп кеткен екі ру қаруларын тастап, татуласқан екен дейді. Қазір ұлтқа сөз айтса, бәлкім біреу орнынан өре түрегелмеуі мүмкін. Бірақ атасын айтсаң, фамилиясын айтсаң, онда оған ауыр тиеді. Ол жағаласып сізбен соғысуы мүмкін, сізбен ұрысуы мүмкін. Бірақ бұндай тегімізді білу біздің бөлінуімізге басқа бір руды, ұлтты, ұлысты кемістуімізге жол бермеу керек. Екінші мәселе, өзге ұлттарды өзінен төмен санамау. Біздің ислам дінінде ұлтты бір ұлыстан кемісту, бір руды бір рудан кемісту, бір текті екінші тектен кемістуге жол берілмейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің бір хадисінде «Я айюхан насу, инна раббакум вахидун» «Эй адам баласы, сендердің раббыларың бір» «Ва инна абакум вахидун» «Сендердің аталарың да бір» «Ала ла фадла ли арабиин аля аджамиин, вала ли аджамиин аля арабиин» «Естерінде болсын, арабтың арабы еместен» Arap emestin Arap'tan ayırmaşılığı yok. Wala li ahmara ala aswada wala aswada ala ahmara. Kızıl teri bo tani kızıl bolgan adamnın kara nesildi der. Kara nesildi adamnın terisi kızıl bolgan adamdan ayırmaşılığı yok. Sonda ayırmaşılık nede? İlla bit takva. İnna akramakum indallahi atqakum. Әсілі адамдардың арасындағы айырмашылық оның тақуалығында. Сөйтіп аяттың жалғасын бұл жерде келтіреді. Алланың алдында ардақтыларың тақуалық танытқандарың дейді. Міне демек қадірменді бауырлар, кейде әзілмен, қалжыңмен яки тағы басқа да басқа бір ұлтты кемсітіп оның бойындағы бір кемшілігін айтып жатыр. Пайғамбарымыздың заманында өмір сүрген, барлығымыз жақсы білетін исламның алғашқы азаншысы Хазіреті Біләл мен Әбу Зәр бір күні бір әңгімеге келіп қалады. Енді пенде болғаннан кейін болады ғой енді. Адамның барлығының көзқарасы бір жерде тоғыса бермейді ғой. Сөйтіп Әбу Зәр ашуланып «Эй, қара әйелдің баласы» деп айтып қояды Хазіреті Біләлға. Сөйтіп бұл сөзге Хазіреті Біләл ренжіп, Алла елшісіне келіп, «Я Расулалла, эй Алланың елшісі, біз исламнан кейін де осындай ұлтымызға, осындай нәсілімізге, осындай жаңағы реңімізге қатысты айыпталамыз ба» дейді. Сөйтіп пайғамбарымыз Әбу Зәрді шақырып, «Сен бұны анасымен айыптадың ба» деп сұрайды. Әбу Зәр жауап беруге ұялып,
басын көтермеген күйі отырады. Сонда пайғамбарымыз жоғарыдағыдай сенің бойыңда әлі де исламнан бұрынғы надандық дәуірдегі әдеттер қалған екен ғой дейді. Бұл сөзге шыдай алмаған Әбу Зәр Хазіреті Біләлдің үйінің табалдырығына бетін төсеп, "Әй Біләл, мына қара жүзімді аяғыммен басып өтпейінше орнымнан тұрмаймын" дейді. Сонда Хазіреті Біләл, "Жоқ, ол бет, ол жүз басуға емес, сүйуге лайық. Мен сені кешірдім" деп оны орнынан тұрғызып, екеуі құшақтасып айырылмас дос болған екен дейді. Көрдіңіз ба? Осындай сөздер өкінішке орай, қадірменді бауырлар, сізбен біздің айналамызда жүрген бауырларымызға, діндес бауырларымыздың көңіліне қаяу түсіреді. Ұлттың жаманы болмайды. Сол бір ұлттың ішінде бір құдай ұрған біреулер болады. Соған бола бүкіл ұлтты жамандау, масқаралау яки кемсіту дұрыс емес. Алла Тағала қасиетті жұма күнін баршамызға құтты, мүбәрәк етсін. Алла Тағала тақуалы құлдардың әрекеттерін бойымыздан табылуын нәсіп етсін. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الله أكبر